1930-1931 жылдары Қазақстаннан өзге өңірлерге 6795 адам қоныс аударса, керісінше сырттан 46091 адам көшіп келді. Кеңес үкіметінің қазақ даласындағы ұжымдастыру саясаты көшпенді және жартылай көшпенді ел жұртты күшпен мәжбүрлеу және қуғын сүргін әрекеттермен жүзеге асты. Батыс Қазақстан облысының оңтүстігінде орналасқан Жаңақала ауданы 1930 жылы өз алдына әкімшілік бөлік болып құрылды. Жазы ыстық, қысы суық, осынау өңірде кеңес үкіметінің ұжымдастыру саясаты халықты үсіріп, күйдіріп, өз иіріміне еріксіз тартты. Асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын деген сұмпайы сөзді туғызған осынау уақыт алқауыл сұламадан кем соқпады. Сондықтан да 1929-31 жылдар көлемінде елімізде ұжымдастыруға қарсы 372 көтеріліс болса, оған 80 мыңға жуық адам қатысыпты. Сол сияқты Жаңақаладағы ел жұрт кеңес үкіметінің ұжымдастыру саясатына мал мүлкін талан таражға салуға қарсы қол жиып бір іске бекінеді. 1928 жылы Қазақстанда 6 миллион 509 мың ірі қара, 18 миллион 566 мың қой есепте болса, 1932 жылы сол қыруар малдан 965 мың ірі қара, 1 миллион 382 мың қой ғана қалды. Бұлай болудың себебі ВКПБ орталық комитеті 1930 жылдың 5 қаңтарында коллективтендірудің қарқыны және қалқоз құрылысына мемлекеттік көмек беру шаралары туралы қаулы қабылдап, онда қалқоздастырудың қарқыны мен мерзімін көрсетіп берді. Қазақстандағы ұжымдастыруды 1932 жылдың көктемінде бітіру көзделді. Осы қаулы негізге алған белсенділер бүкіл проблеманы аса қысқа мерзімде шешуге болады деп есептеді. Және қаулыда көрсетілген мемлекеттік көмек дегенде өздерінің әсіре күштеу саясат деп біліп, жер-жерде жарысқа түсу белең алды. Жоғарыдан жалған пайыз көрсетілген нұсқаулар берілді. Осындай науқаншылықтың салдарынан қыр қазағының жағдайы күрт төмендеді. Бұл процесс Қазақстанда 1927 жылдан басталған болатын, бірақ бұл кезеңде ол жаппай сипат алмаған еді. Оған дәлел ретінде бірнеше сандық көрсеткіштерді келтіруімізге болады. 28 жылы Қазақстан бойынша ұжымдастыру жұмысына қамтылғандардың шаруашылықтардың саны 2%-тен астам ғана болды. Ал енді 20-30 жылы бұл 50%-тен астам болды. 31 жылы 65%-тен астам көрсеткішке ие болды. Жалпы 32 жылға дейінгі аралықта қарап отсақ, бұл процесс жаппай сипат алмаған еді. Жаппай деп отқан себебіміз бұл ұжымдастыру жұмысын жүргізудің барысында көптеген қателіктер жіберілді. Сол қателіктердің нәтижесінде елде әртүрлі толқулар болған болатын. Енді мына біздің облысымыздағы жағдайды көрсететін болсақ, осы жаңа көрсетілген жылдарда, әсіресе 30 жылы біздің Оралда 70%-ға таман, Жымпиты ауданының көлемінде 80%-дай, содан кейін мына Жәнібек ауданында 95%-ға таман ұжымдастыру жұмысы жүргізілген. Енді ұжымдастыру жұмысының барысындағы жіберілген қандай қателіктер орын алды? Бұл біріншіден жоғарыдан келген директивалық нұсқауларды іске асыру бағытында жергілікті атқамінерлердің өздерінің әрекеттерінің шектен шығып кетуі себеп болды. Екінші бір жағдай, ұжымдастыру жөніндегі үгіт-насихаты толықтай жүргізілмеді. Соның нәтижесінде халықтың арасында әртүрлі теріс пікірлер де болды.
Және мына қысым жасаудың нәтижесінде әкімшілік басқару жұмыстары жұмыс орын алды. Сондай-ақ мына бізде тап ретінде ауқаттыларды жою мақсатында оларға қарсы жүргізген әрекеттер шектен асып кетті. Соның салдарында болған кейбір қарулы қақтығыстардың немесе оны біз Қазақстан тарихында соңғы кезде беттерін ашып қарулы көтерілістер болды деген тұжырымдама жасап жүрміз. Міне сол көтерілістердің осы күнге дейін әбден зерттеліп, тиянақталып, ол жөнінде көптеген мәліметтері барлар. Бұл Созақ көтерілісі, Абралы көтерілісі, Шыңғыстау көтерілісі, болмаса Балқаштағы көтеріліс, Көкпектіде көтеріліспен қатар осы көтерілісте соңғы кезге дейін белгісіз мәліметтер белгісіз болып жүрген бұл Батыс Қазақстан облысындағы Жанғала көтерілісі екендігін айта кетуіміз қажет. Батыс Қазақстан облысының ұлттық қауіпсіздік комитетінің мұрағатында сақталған деректер 1930 жылы Жаңақала ауданының нөмірі 24-ші ауылында кеңес үкіметінің жүргізіп отырған бұл саясатына наразы екендіктерін ашық білдірген тұрғындар жиналыстарының өткендігін алға тартады. Ауылдық азаматтар Шотқара Шамсуддинов, Зәтек Қарашиев, Сұлтанғали Жаналиев, Тоқпар Еділбаев, Талан Ақпейісіп және басқалар, барлығы 150 адам, Мұрат Шағыл деген жерде бас қосып, жұмдастыру және етке мал дайындаудағы іс-әрекетті батыл айыптады. Және жиын тарқағанда жергілікті селсовет төрағасы мен қатшысы Сұлтыпов пен Құбайыпты соққыға жығады. Наразы топ қалқоздан шығатындықтарын айтады. Осындай ахуал нөмірі бірінші ауылда да орын алды. Бойларын ашу ұза кернеп, қатты ашынған жұрт колхозға өткізген малдарының орнына үкіметтің ештеңе татырмай, уәдесін орындамай отырғанын айтып, Жаңақала ауданына өздерінің араларынан екі адамды жөнелтеді. Олар мұндағы жұрттың колхоздан шығатынын айтуды жеткізбек болады. Ол екі адам ауданға барғанда оларды милиция бірден тұтқындап тастайды. Ертесіне 200 адам күштеп тұрып, өздерінің адамдарын милицияның құрсауынан босатып алады. Үкіметке ет өткізу жұмысы әкімшілік күштеу арқылы жүзеге ашты. 1931 жылы да осы тәртіп бұлжымады. Халықтың зығырданын қайнатқан саяси науқанның зардабын шеккен отбасының бірі ауқатты Тауқара Мұқат дейтін қазақтар болса, солардың бір тұяғы аштық суықты көрген 103-тегі Қайша Артығалиева кейуана. Жаңа қаладағы көтерілісті көрмесе де дабылын естіген әжеміз бізді 28-де тәркілеп жер аударды ғой деп зар төгіп. Сол сияқты 100 жасаған қибат әженің де кәрі санасында өткен күн тасқа түскен таңбадай сақталған. 28-ші жылы 28-ге жатқызды барлық байларды. Сонда менің қарт атам Ұлықпан Көженұлы 28-ге жатты. Үлкен баласы Тілепберген Ұлықпанұлы ол 28-ге жатты. Онан кейінгі менің әкем Әйепберген ол жатқан жоқ, көп жаны бар, малы аз, ол жатқан жоқ. Ал 28-ге жатып дым қалдырған жоқ, бәрін сыпырып үкімет алды. Сосын банағы ол екі үйдің жанын әкемнің бір аты бар, бір боталынгені бар, тайлақты. Тайлағында жегет, атында жегет, үнгенді де жегет. Банағы қарт атамды, қарт жетемді арбаға салып алып, түшік өріндер нәрбаға салып алып, Ресейге алып кетті. Ресейге кешіп кеттік. Ана 28-дерге күн бермеді мұнда. Шетін тамақтарым күнде қарап, күнде қарап, күнде тартып алып кететін болды. Сосын олар орыс жеріне қарай кетті. Сонда менің әкем алып кетті. Ағасында, әкесінде
Ол 28 жатқан жоқ, аман 7 бала. Өздерімен 2-у 9-дан біреді. Соны менен сүйтіп, сұр жаққа барып, Шапайский район дейме, тағы бір үдіренгі зауытпе, бір жерлерге барып, 2 жыл қыстап, сонын мұны яқты өкелдер шақырып, сосын елден келді ғой. Қалқоз үйімді асырайын деп атырмыз. Асыр әсілді бойынша қалқты көшіріп жіберген, қалқ кетіп қалған, енді шақырып жүрміз деп. Деп, 3-4 күн сайын, 3-4 күн сайын өкел келетті тұрады. Сонын келген бойынша біздер бана қалғы 28 болған аталарым тұржақта қалды да, біз көшіп келдік. Көшіп келіп 32-ші жылы Түшкедек деген жерге келіп отырдық. Сонда қалқоз болып отырған сияқты ма, білмеймін, ұмыттым енді. Бірақ жаңа далада көшіп келген, біздерге көшіп келген үшін 3 жыл қалқозға кіргізген жоқ біздерді. Жеке сол су бойында отырдық. Жарлыдан шығып ауылнай болған, кеңестің жұмысын шын беріліп атқарса да қуғын көрген Сейсекен Қамединовтың өлеңдері ел аузында. Оның жазбаша түрі әкесі жаңа қала көтерілісіне қатысып, ұсталып, артынан қабарсыз кеткен Мұхамметжан Әлімұлының сарғайған дәптерінде бар екен. Содан бірер шумақ. Талай-талай үйлердің ашылмай қалдау есігі, бөлеулі қалған сәбидің шешілмей қалдау бесігі. Ол атадан айрылып, қыз анадан айрылып, айдалаға қаңғырып, әр ботаның түбінде ит пен құсқа жем болды. Шаруалардың соңғы тұяғына дейін сойылып, оның еті аудан орталығы Новая Казанкаға жөнелтілді. Бірақ қыруар етті өткізетін жер болмай, ет сасып құрды. Жығылғынға жұдырық демекші қолдан жасалған аштықтан жуан төбе, жиделі, көгат, ұмтыл, ұялы, толыбай, тау вират, шалқар ауылдарында қырқылақ, сүзек аурулар өшті. Ашынған қалық Голошекинге, тыныш елге кіші октябрь орнатқан Қужаққа лағынет айтты. Ол уақытта 38-31 жылдары болған ашаршылық жағдайларым, 6-7 жаста баламын, сол уақытта көргенмін. Мен әкем шағайын деді, әкемнің үлкен ағасы Зәкеш дейтін кісі 31 жылы әлді шаруа деп, нақақта нақақ айдарып кетті де, 5 баласы әйелі сол қалды айдарада. Оған біздердің семьяларымызды қатынастыруға, оған тамақ апарып беруге мүмкіндік бермеді. Ал одан кейінгі әкем, одан кейінгі ағасы Бейіш дейтін, оғысы да Астархан базарында, Астарханға базаршылап кетеді, балық аулауға кетіп, үш ай төрт ай жұмыс істеді. Әкем ауылда болды. Сол уақытта жаңағы үйдің балдары 32 жылдың жаз айында қайтыс болды. Сол жатқан өздерінің үйлерінде Мұратқали дейтін үлкен ағасы, ол мынау Тасқала жаққа бір тумаларды іздеп, солай ерте көшкен, 28 жыл көшкен тумаларға атынан кетті деп ағайынның. Онан кейінгі Досқали дейтін баласы Астырхан жағына кетті. Олар да Досқали 17 жыл тұрған, Мұратқали 15 жыл тұрған үлкен баласы, солай жаңа атамыздың, Зәкеш дейтін атамыздың, Зәкәрия аты Зәкеш деп кетті. Ал сол кісінің баласы жаңағы қалған енді мұнда Шәріп Қали дейтін 24 жыл туған менен бір жас үлкен баласы, Елеу дейтін 26 жыл туған, Қазиім дейтін 28 жыл туған үш баласы сол жерде аштан өлді.
Ал біздің адамдарымыздың, біздің аналарымыз, әкелеріміз барайын десе, жаңағы отырған үйінің айналасын сөгіндеп жүрген азаматтар ауылдың ішінде асырасылды болар. Қатты өте қатты тәртіп күшті ме біз білмейміз. Үйдің айналасын тал сыпырышпен сыпырып есігін алдын қояды, адамның ізі сүрбу мүгірік, адам тәмәк апару мүгірік, солай сол өзі күнімен өзі көрсін, көрмесе өлсін. Сондай тәртіппен үшеуі өлді, үш бала өлді, үшеуін де өзім көзімен көрген бар. Ал сондай бірге әуелдегі ол екеуі әне етіп, біреуін әғ етіп ойнап көріп жүрген құрттай балдармыз ғой. Солай ол үшеуін семьясы солай болды. Адам сенгіден өлді, жылқы сонадан өлді, сиыр неден өлді, сабаннан өлді, сабанға салып кетіп ұрып салады әлгі жер жыртуға, түйе сығы судан өлді, іштегі малда қалмапты құман келген. Ол уақытта желкек дейтін болады жерде, құмаршық дейтін болады. Солардың құмаршықтардың соны теріп, адам баласы көп білмейді, сіңгірік дейтін құрттай шөп болады, мынадай ғана жапырақ, сол сіңгіріктен теріп, соны нан етіп, құрттай тамақ етіп жедік, оны өзіміз солды. Көзіммен көрдім, және жедім де сол тамақтардың бәрін, тердім де, өзімізге де ісік кірді, ісік кіріп жаттық. Адам сет, былай толықшып, бет аузын сембіріп, аяқ қолын мына асынау оны мына сирақ емес, аяқтың басы қолдың басы мына буындарға былай басып қарасаң, мына сосын жатып мына жерден бассаң, қолың кіріп тұрады, ісік күмпиіп тегіс былай жайлап аса береді ғой. Сол өзінің тұқатеріне келіп аштығыңыз жетіп, ісік өзі дене алғасын, аштығыңды білдіргесін, барып сосын ажалыңды ала болды. Қалай өліп қалғанын білмейді ғой сор қайнаған адам. Көп адам аштан қырылып қалды ғой. Талай талай адамдардың мәйіті де несі де жоқ, оны ешкім білген де жоқ, білсе де білмеген болды. Сәбет деп айтады, сол күндерде сәбеттер болды. Оларды оғында сәбет дейді, олар кәдімгі айтқанда ештеңе жоқ, 32 жылы сенің дүнияның бәрін сақина дейтінді жинау болды. Сақина жинағанда ештеңені қалдырмады. Ал білезік сақина бар ғой сандықтағы, әйелдердің өзінше болды, келін болып түскенде соларға дейін, солар түгел жинап алып кетті. Оны жинап ал деген тәртіптің бар жоғын біз білмейміз. Солай бір мынадай жылтырағым болса соған дейін алып кетті. Тәуір сандығыңа дейін, кебежеңе дейтін болса атамақ сарап соған дейін тартып алды. Оны көзіміз көрді. Даже біздің үйде текемет бар еді, түріс алған. Әлгі қазақта түріс алып текемет істейді ғой, соған дейін алып кетті. Мен оны жақсы көзіммен көрдім. Ол енді ол тіпті ол 32 жыл ма 7-де ме енді оң қол соң қолымды білемін ғой, жан жағын танимын. Сондай адам болды, уақыт солай. 1931 жылдың ақпанында халық наразылығының келесі толқын соқты. Шотқара Самсутинов, Әсім Тасқарин, Аймолда Баймағанбетов сияқты азаматтар штаб құрып, жергілікті жерлерде басшылықты өз қолдарына алады. 31 жылдан бастап негізінен наразылыққа қатысушылар өздерінің арнайы штабтарын құрды, қару жинай бастады. Содан кейін басқа ауылдармен байланыс орнату мәселесі қолға алынды, және жиналған астықтарды қайттан үлестіру мәселесі қолға алынды. Яғни бұрынғыдан гөрі ұйымдастырылған сипат алғандығын байқаймыз. 1931 жылғы осындай қарулы көтеріліске барғандардың ішінде Тау-Берат ауылының өкілдерін айтуымызға болады. Содан кейін нөмірі 4-ші, нөмірі 11-ші ауылдар, нөмірі 1-ші ауыл, бұлардың барлығы негізінен алғанда жаңағы міндеттерді іске асыра отырып, өздерінің алдына қойған шараларды іске асыра отырып, малдарды қайтару мәселесі жинау пунктінен іске асырған болатын. Алайда бұл қақтығыстардың барлығы негізінен алғанда қарулы күшті өте дайындалған оперативтік топтарға тап болғандықтан ұзақ мерзімге бармай жеңіліс тауып отырды. Әрине бұл жерде көтерушілер негізінен алғанда қақтығысқа, соғыс қимылдарына баруға өздерінің алдына мақсат қойған жоқ. Олардың негізгі міндеті жаңағы халықтан
халықтың алған малдарын қайтару және келісіпке келу мәселесі еді. Қарасамар, Жуан Төбе, Таубұйрат ауылдарындағы толқулар күшейіп, ой мен қырдағы қазақты біріктірді. Көтерілісшілерге жақын аудандар үн қосты. Атырау беткі қазақтар үкіметтің жазалаушы әскерімен қақтығысты. Оларға Шотқара, Затек Қарашиев бастаған жаңа қалалық азаматтар көмек күнді. Көтерілісшілер саны күн санап артты. Олар қару-жарақ, ат, көлік жинап, қалқоздағы малды айдап әкетуге дейін барды. Қарулы қақтығыста адам шығындары болған. Бірақ олардың аты жөндерін біз табалған жоқпыз, бірақ ол жөнде мәліметтер бар. Ал енді мына оперативтік топтан қарсы күрес жүргізген, олар жөндегі мәлімет құжаттар сақталмаған. Жалпы бұл көтерілістің нәтижесінде 360-ға жуық аудан халқы тұтқындалды. Оның 160-ы тексеру жұмыстарының барысында қылмыстық айыптары мойындарына тағалмай, оны анықтай алмай, босатуға мәжбүр болды. 129 адам әртүрлі мерзімге концлагерлерге айдалды, ал 18 адам қатаң жазаға жіберілді. Олардың есімдерін атайтын болсақ, Қапасов, Шамсудинов, Жаналиев, Жүсіпов, Жәмішев, Қуанышев, Мұсалиев, Өтеулі, Пүстенбаев, Ахметов, Харшиев, Сисенов, Бегалиев, Шабдаров, Есқалиев, Искеев, Дәулетқалиев және Қожақовтар. Бұл көтерілісе қатысушылардың көпшілігі 1959 жылы ақталғанымен, мына соңғы аталған 18 адам тек қана 1989 жылы ақталды. Бір ауданның ауқымынан асып, жалпы халықтық сипат алуға бет бұрған көтерілісті басу кезінде 360 адам тұтқындалады. Тергеу барысында 71 адам қаза болады. Тұтқындарға қарсы қылмыстық іс қозғалып, 129 жаңа қалалық әйгілі 58-ші статияға жатқызылып сотталады. Халық жауы саналғандар алды 3 жылдан 10 жылға дейін концлагерлерге айдалғанын білеміз. Дені қарапайым мал баққан шаруа, партия қатарында болмаған ауыл адамдары. Мына ұзын шыбақ тізімде жаңа қалақ көтерілісіне қатысқандардың аты жөні және жасы көрсетілген. Үлкені 70-те болса, ең жасы 14-16 жасар бозбалалар. Бұл адамдар ешқандай қылмыскер емес. Олар кеңес үкіметінің күштеп ұжымдастыруына төрттілігін тартып алып, өздерін тентіреткен мыңдаған адамды аштық пен қырған өпірем сөлақай саясатына қарсы бас көтерген, өз бойларынан сондай рух, намыс отын тотата білген, ноқтаға басы сыймаған есіл ерлер еді. Жаңа қала ауданында және Орал қаласындағы Жеңіс мемориалы ескерткіші маңында екінші дүниежүзілік соғыстан оралмағандардың тізімі көрсетілген тақталар орналастырылған. Осы тақталарда әсіресе Жаңақала ауданынан майданға аттанғандардың аты жөндерінен біз кезінде 1930-1931 жылдардағы кеңес үкіметіне наразы болып бас көтерген аталарымыздың есімдерін кездестіреміз. Өкінішке орай олардың қай жерде соғысып қайтыста мерт болғаны әлі күнге дейін белгісіз. Бұл да зерттеушісін таппаған тарихымыздағы ақтаңдақ тақырып. Талай-талай үйлердің ашылмай қалдау есігі, бөлеулі қалған сәбидің шешілмей қалдау бесігі. Ол атадан айрылып, қыз анадан айрылып,
айдалаға қаңғырап, әр ботаның түбінде итпе.